павлодарда психотропты заттарды интернет арқылы үйіріп сататындар ұсталды жетеуі зорға шығарса екеуі есірткіні тауып жеткізушілер олар синтетикалық түрін таратуға маманданған топ бұл туралы павлодар облыстық полиция департаментінің бастығы василий скляр мәлімдеді республикалық қарасора 2022 жедел алдын алу шарасы барысында полицейлер альфа пвп синтетикалық есірткінің 10 мыңнан аса бір реттік дозасын тәркіледі осылайша үш келіден артық наша заңсыз айналымнан алып тасталды қазір ұйымдасқан топты қылмысты ғұйымды құру және басқару сол сияқты оларға қатысу бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр тоғыз талушы уақытша ұстау изоляторында